Бұл өткен жылдың қараша айында Астанадағы Республика және Сейфуллин көшелерінің қиылысында болған жол апаты. Жол полициясының қызметкерлері Берік Тасыбаев және оның әріптесі мінген машина BMW көлігіне қатты жылдамдықпен келіп соғады. Бүгін айыпталушы Берік Тасыбаев сот алдында жауап берді. Мемлекеттік айыптаушы судьяға күдікті Берік Тасыбаевтың 1 миллион теңгеден астам мемлекет шығынын өндіру жөнінде өтініш жасады. Бұл азаматтық арыз айыпталушының ісіне қосылды. Жалпы айыптау баптары бойынша Берік Тасыбаев 5-тен 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Стоимость лечения потерпевшего Юсупова составила... Жәбірленуші Юсуповтың емделуіне 418 925 теңге жұмсалған. Ал жапа шеккен Ердешевтің еміне 820 000 теңгеден астам қаражат кеткен. Барлығы мемлекетке 1 миллион 632 000 теңге 93 тиын шығын келтірілген. Осы соманы Тасыбаевтан өндіріп алуды сұраймын. Еске салайық, сараптама көрсеткендей айыпталушы Тасыбаев ішімдік ішкен. Осының салдарынан көлденең келген көлікте отырған жүргізуші және жолаушы көз жұмды. Қайтыс болғандардың бірі тәртіп сақшысы. Марқұмның 19 жастағы келіншегі мен 6 айлық баласы қалды. Бүгінгі процесте кінәсін мойындаған Тасыбаев кешірім сұрады.